Жеті баланың әкесі Жәнібек Сандыбаев бүгін солтүстіктен келген делегацияның таныстыру жиынына арнайы келіпті. 45 жастағы электр маманы тұрақты жұмыс іздейді. Мемлекеттік бағдарлама туралы жұмыспен қамту орталығы арқылы естіпті. Бағдарламаның артықшылықтары мен ұсыныстары көңілге қонымды дейді ол. Егер айтылған сөздің бәрі рас болса, көшуге дайын екенін айтады. Мен жұмыспен қамту орталығына жұмысқа тіркелгем. Жұмыс ниет беріңіздер. Сол кезде маған ол кісілер айтты, бізде де Северге деді, вакансиялар бар деді. Сол кісілерге жолықсаңыздар. Сосын мен айттым, ондай болатын болса маған хабар беріңіздер, мен барып көрейін не болып жатқанын. Кешегіде хабарласып звондап, сіз осы жерге келіңіз, бізге Северден осындай нелер келіп жатыр, вакансиялар келіп жатыр. Солардың несін тыңдап келсаңыз, сол жаққа көшкен аударуыңызға болады. Басты мақсат өзің еңбегіңде деп отыр ғой. Любой жерде өзің еңбектенсе, қарның тояды. Қазір сөйлесеміз, құдай қаласа. Егер менің немді не алатын болсам, мен пожалуйста. Себебі менің ұлдарым бәрі өсіп келе жатыр. Солтүстік Қазақстан облысының Аққайың ауданына кейінгі 5 жылда 234 отбасы оңтүстіктен көшіп барыпты. Бұл 897 адам. Оның ішінде Күнгей аймаққа қайта қайтқандар шамамен 10% құрайды дейді жауаптылар. Олар шымкенттіктерді келем деушілер үшін барлық сала бойынша бос жұмыстары барын айтып қызықтырды. Кез келген мамандықтар қажет. Әр салада вакансиялар бар. Үй үшін 4,5 миллионға дейін қаражат төленеді. Онымен қоса келген бетте бизнеске 1,4 миллион теңге грант алуға болады. Онымен қоса, мысалы, бір аудан көшіп келушілерге 500 гектар жер бос бар екендігін айтады, егер де бизнес жоспарын қорғайтын болса. Қуатты өңірлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасының аясында оңтүстіктен солтүстікке қоныс аударушылар үшін 2024 жылы 6450 өңірлік квота қарастырылған. Басым бөлігі Қостанай, Павлодар және солтүстік Қазақстан облысына қоныс аударуға ниет білдіргендер үшін. Биыл 10 айдың ішінде Шымкент қаласынан 126 отбасы 502 адам қоныс аударды. Олардың 229-ы жұмысқа қабілетті.